Өмірге сау ұрпаға келгіңіз келеме. Онда міндетті түрде болашақ атана денсаулығыңызды тексердіңіз. Себебі COVID пандемиясынан кейін ана мен бала өлімі және ай күніне жетпей шала туу дерегі көбейген. Осылай деген облыстық перинаталдық орталық мамандары әлі күнге дейін халық жоспарлы жүктілікке жүрдім бардым қарайтынын айтады. Толығырақ алдағы сюжетте. Маржангүл Кенжеғалиева бүгін бірінші қалалық емханаға тексерілуге келді. Төртінші сәбиін күтіп жүрген ол жүктілікті жоспарлапты. Өйткені болашақ бөбегінің дені сау болғанын қалайды. Дәрігерлер аптасына екі мәрте бақылаудан өткізіп қажетті кеңесті береді. Төртінші бөбем алауысы жүктілікті пландап осында тіркеліп келдім. Қазір 25-ші аптадамыз. Бәрі жақсы, шүкір. Кімді күтіп? Ол деп айтты. Осыған дейін бөбелеріңіз ұл қыз? Осы екі ұлым, бір қызым бар. Бірінші емханадағы ана мен бала кабинетінде болашақ әке мен анаға қажетті кеңестер беріледі. Бүгінгі таңда 435 жүкті келіншек болса, олардың 30% ғана ана болуды жоспарлаған екен. Алайда бұл өте төмен көрсеткіш. Салдарынан ана мен бала өлімі ауру сәби немесе жетілмей шала туылған шақалақ өмірге келеді. Ал қазір аталмыш жағдайлар жиі тіркеледі. Бір сөзбен айтқанда денсаулығына немқұрайлы қарайтын ерлі зайыптылар азаймай отыр. Бірақ бұл кабинетте қыз балалар гигиенасы, ерте жүктіліктің алдын алу мен жыныстық қатынас туралы кеңестер толығымен беріледі. Дәрігерде медбикеде келушілер туралы ақпаратты қатаң құпия ұстайды. Отбасын жоспарлаудың негізгі мақсаты ол жоспарламаған жүктіліктің алдын аламыз. Яғни несовершеннолетие дейді қазіргі заманда көп адамдар заман жағдайда өте көп жүреді. Сол себепті біз отбасын алдын алуымыз керек. Негізгі жарты жылдың ішінде 4447 болды. Соның ішіндегі 430-сы семейный плановый жүктіліктің алдын алып отырмыз. Өңірде бір жылда орташа есеппен 5000-нан аса сәби өмірге келеді. Ковид кезінде бір жылда 7000-нан аса шақалақ дүниеге есігін ашса, одан кейінгі көрсеткіш 6000-ға түскен. Осы жерде дәрігерлер адам ағзасында коронавирустан кейінгі толықтай қалыпқа келу процесі жүріп жатқандықтан жүктілікті міндетті түрде жоспарлау қажеттігін айтады. Себебі нақ осы шақта айы күні жетпей өмір есігін ашып жатқан сәбилер көбейген және кесір тілігімен босанатын әйелдердің ағзасында ауытқулар байқалғанын көрінеді. Бұдан бөлек ана мен бала өлімінің көрсеткіші де төмендемей отыр. Батыс Қазақстан облысы жүктілікті жоспарлау деңгейі тек қана 30% деңгейіндегі көрсеткішке жеткен. Бұл туралы облыстық перинаталдық орталықтың дәрігерлері мәлімдеді. Сонымен қатар бүгінгі таңда ана мен бала өлімінің көбеюі, сонымен қатар балалардың өз уақытынан бұрын дүниеге келуі олардың шетінеуіне әкеп соқтырады екен. Сонымен қатар дәрігерлер бүгінгі таңда ковид жағдайынан кейін аналар толықтай денсаулығын тексермеудің салдарынан бірқатар оқыс оқиғаларға тап болып, тіпті ананың жатырын алып тастау деңгейіне дейін жеткен екен. Осы орайда тағы да дәрігерлер жүктілікті 100% жоспарлау керектігін еске салады. Денсаулық ұрпақ еліміздің болашағы екен ұмытпайық. Бала өлімі қазіргі кезде ең бірінші бізде сала ол уақытынан ерте келген балалардың салдарынан балаларды біз жоғалтып алып тұрмыз. Енді ең бірінші қазіргі республика бойынша проблема деп айтаймыз, ол деген ол әйелдердің 3-4 жатыр тыртығымен босануы. Бұл салдарынан енді бала жолдасының дұрыс келмеуі, бала жолдасының прилежание, превращение деп алады. Ең грозный осложнение акушерский практикада сонда солардың болып келуі қазіргі бізге ең основной проблема. Бұл республика бойынша бұл проблема. 30% жүктілікті жоспарлау бұл өте аз көрсеткіш екеніне сөзіміз дәлел. Тек біздің ғана емес, ел халқын алаңдап отырған проблема десе де болады. Қоғамның дәрігерге деген сенімсіздігін арттырып қана қоймай, денсау адамның өмірге келу процесінде тежеп отырған жағдай. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабрев, ТДК ақыр кектелер насы.